Шымкенттің іргесіндегі Чапаевка ауылының тұрғындары балаларын балабақшаға үреймен апарады. Өйткені пайдалануға берілгеннен 2 жыл толмаған ғимараттың бір қабырғасы жарылып кетті. Осыған байланысты аудандық прокуратура жуырда Шымкент қаласы әкімдігіне тәрбие ошағының апатты жағдайда тұрған бөлмелерін жабу туралы ұйғарымдарын жолдады. Балабақшаның мына түсіне асхана, шаруашылық, сондай ақ балалардың денсаулығын қадағалайтын дәрігердің бөлмесі орналасуы тиіс болатын. Былтыр ғимараттың тап осы бөлігінің қабырғалары сөгіліп кетті. Артынша мердігер компания жамап жасқап бергенімен арада жыл өтпей жатып қабырғалары қайта қақырап тұр. 2011 жылы көпшілікті қуанышқа бөлеген балабақшаның бүгінгі жай-күйі адам шошырлық. Табалдырықтан аттаған жанның үрейі қашып кері бұрылады. Жарықтың пайда болғанда мына есіктеріміз де жабылмай қалды қазір. Жабылмайды. Күннен күнге үлкейіп баратыр жарықтарымыз. Балабақшада қазір 500-ге тарта бүлдіршін тәрбие алады. Ғимараттың жайын білген ата-аналардың біразы перзенттерін бақшаға жіберуге қорқып қалған. Мынандай жағдайды көріп біздер көңілімізде сондай күдік алып отырмыз. Қорқыныш туды. Мұндай жағдайға біз қалай біз әкеле аламыз? Балабақша ғимаратының жарылған бөлігі адам өміріне қауіпті. Сондықтан Еңбекші аудандық прокуратурасы оны жабу туралы ұйғарым жасады. Кепілдік жоқ. Бұны құлап қалмайтынына соңғы мақсатта біз қазір толық тексеру бастадық. Мамандарды шақырып алып осы тексеруге қатыстырудамыз. Бүгінгі күндер ертең сараптамамыздың қорытындысы дайын болады. Құрылысшылармен ақылдаса келе қазір бөлмелердің арасындағы жарылған қабырғалар түгелдей құлатылды. Құрылысшылар іргетасын ойып алып тастап жатыр. Артынан астындағы топырағы нығыздалып қайта тұрғызылмақ. Оңтүстік қазақстаннан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.